Salmasınlar hurmatlı okuyucular, bugün sizlerge 8-ci klasın geometriya sabağından tema paralelogram boyunca sabaq ötöbüz. Paralelogramdın negizgi kasiyetlerin jana paralelogram boyunca tüşünüp alasıñlar. Sürötte kanday figuralar berilgen, alardı atalıştarın jaz. Bul biz murdan ötkön sabaqtan kaytalo, sürötte karap ejekeñerge kanday figuralar jana alar kanday atalat jazıp körsötüp beresiñer. Paralelogram. Biz paralelogramdı sıza turgan bolsak, paralelogramdın iki jağı barabar jana paralel bolgon tört burçtuk paralelogram dep atalat. Paralelogramdı ala turgan bolsak, mындай сүрөттөрдү карайды. Бул параллелограммдын аныктамасын доскага жазып коёлу. Карама-каршы жаткан жактары параллел болгон 4 бурчтук параллелограмм деп аталат. A, B, C, D 4 чекиттен 4 чокузу жана 4 чекитти эки-экиден туташтыруудан пайда болгон фигура. 4 бурчтук. Мына ошо 4 бурчтуктун карама-каршы жактары параллел болсо, анда ал параллелограмм деп аталат. Аны белгилесек, A, B, C 4 чокусунун негизинде A, B, C аркылуу белгилейбиз 4 параллелограммды, ушу 4 чекит аркылуу белгилейбиз. Параллелограммдын эрежелери. Биз A, B, C, D параллелограммын ала турган болсок, анын карама-каршы жактарын, карама-каршы жактарын A, B, жағына, B, C, қарама қаршы жақ болып тағы, алар параллел. Жана барабар болшақ, ал эми A, D, жағына, B, C, жағы параллел болып тағы, ве барабар болады. Диагоналдар. Қарама қаршы чоқыларын тұташтыруучу кесінде диагоналы деп аталат. Диагоналы О чекитинде кесилишет дагы кесилишкен жерден тең экиге бөлүнөт. Жана D менен белгилеп жазабыз. Карагыла D О кесиндиси менен О Б кесиндиси бири-бирине барабар болот. Ал эми A, O kesindisi men, O, S kesindisi dağı bir-birine barabar bol. Diagonalı D tamğası menen belgileyiz. Eki tamğı arkuu da belgileyiz. A, S dep karma-karşı çokular arkuu da belgileyiz. Jana D tamğası menen dağı belgileyiz. Çokusunan, anın karşısında jatkan jakka perpendikuler tüşürülgön kesindi paralelogramdın biyiktigi dep atalat. Jana al perpendikulerdu degende bul jerdegi burç 90 градуска барабар. Аны H менен белгилейбиз, жолсо D, K деп белгиленген чекиттер менен белгилеп жазабыз. A жана S, B жана D карама-каршы чокулары. Ал эми карама-каршы бурчтары. Бурчтарды мындайча белгилейбиз. Бул С чокусу. С бурчу. С бурчу мына жерде таап аткан болсок, экинчи турат. B, S, D бурчу. Ал эми кайсы бурчту белгилесек, ошол бурчту ортого жазып, мындайча белгилеп жазабыз. Буну силер буга чейин да билет элеңер. A, B, B, S, S, D, A, D бул жактары болуп эсептелет. Жактарын карап турасыңар, мындай болуп жазылат. Параллелограммдын берилген теореманы карасак. A, B, S параллелограммын алып, теореманы айта турган болсок, эгерде томбок төрт бурчтуктун карама-каршы жактары барабар болсо, анда ал параллелограмм деп аталат. Карама-каршы жактары бул жактар. Жана A, D, B, S жактары карама-каршы жактары. Карама-каршы бурчтары барабар болсо, алар параллелограмм деп аталат. Томбок төрт бурчтук параллелограмм деп аталат. Эмек, карама-каршы бурчтарын
көріп тұрамыз чимеден. Бұлар қарама-қаршы мұрчтары деп аталады. Томпоқ төрт бұрыштықтың диагоналдары кескішкен чекітте екіге бөлінсе, анда параллелограмм деп аталады. Біздер жоғарыда айтып кеттік, бұл диагоналдары кескішкен жерде тең екіге бөлінсе, анда бұл томпоқ төрт бұрыштықтағы параллелограмм деп аталады екен. Бір жағына жанаша жатқан бұрыштардың суммасы 180 градусқа барады. Бұл жандаш жатқан. Başka çatkanda bir cağında çatkan burçların summası 180 gradusqa barabar bolsa, anda bul dağı paralelogram dep atalatken. Misal, kitabımdan 12-ci misal. Paralelogramdın jaqtarı 6 cm, jana 4 cm. Al 12-ci misalımızda olsa 11,5 metr, jana 7 metr bolsa, per metri tapıladı. Берілді, жақтарын кішінке тамамен белгілесек, А барабар 6 сантиметр, Б барабар 4 сантиметр, периметрін тапты. Параллелограмды периметрі 2 жағын қошып, жандаш жатқан 2 жағын қошып, 2-ге көбейтіп қойсақ, параллелограмды периметрі келіп шығады. Башқа шықында периметр дегенде 4 жағын қошып қойып, қошқоннан келіп шыққан сумма параллелограмдың периметрі деп аталады. Шығару. P барабар 2 көбейтілген 2 жағының суммасын қошып, 2-ге көбейтсек 20 сантиметр. Бізге берілген мысалдың бірінші мысалындағы жағы 6 сантиметр, жаңа 4 сантиметр болған параллелограмдың периметрі 20 сантиметр. Мына ушундай кылып өзүбүз экинчи мисалды үйдөн иштеп көрөбүз. Үйгө тапшырма номер 3, номер 4. Алган билимиңиздер пайдалуу болсун. Көңүл бурганыңыздар үчүн рахмат.